Түркістанда 31 мамыр саяси қуғын сүргін құрбандарын еске алуға арналған танымдық шара өтті. Шара барысында саяси қуғын сүргін құрбандарын толық ақтау жөніндегі мемлекеттік комиссияның 33 томдық материалдар жинағы мен алаш зиялыларының соңғы сөзі атты кітап көпшілікке таныстырылды. Айта кетейік, биыл өңірлік комиссия мүшелері 5000-нан аса жазықсыз тұлғаларды ақтау үшін тиісті жұмыстар атқаруда. Саяси қуғын сүргін құрбандарын еске алуға арналған танымдық шара Фараб кітапханасында өтті. Жиынға келушілер алдымен арнайы жасақталған тақырыптық көрмені тамашалады. Мұнда зұлмат кезеңдердің көрінісі мен ұлт зиялыларының өмір жолдары және саяси қуғын сүргін құрбандары жайында жазылған құнды кітаптар орналастырылған. Өткенімізді білу бізге міндет, жастарымызға міндет. Бұл қазақ халқының басынан өткен үлкен қиыншылықтар болған. Біздер оқығанбыз жас кезімізде, осы қазақтың Қазақ халқының 16 жыл көтеріліске қарсы шыққандығы туралы. Сонда жаңағы біз қазақ күресуге шықпақ болдық, тұқымың ақпатшаның құртпақ болдық деп шыққан көтеріліске шыққан халықтар. Ал енді одан кейін ашаршылықты істеді. Қанша халық қырылып кетті ашаршылықтан. Қолдан істеді Коммунистік партия. Қолдан істеді. Одан кейін индустрия деп жаңағы индустриализация деген болды. Коллективизация деген болды. Сөйтіп біздерден Мен есімде бар кішкентайымызда контратакси деп малымызды алды. Әкеміз айтып отырған жылқыларымызды алып қойған колхоз болып ұйымдастыруында деп. Коллективизация дегенде. Сондай қиыншылықтар болды. Ашаршылықты 30 жылдары, 32 жылдары ашаршылықты қолдан істеді. Менің ағам бір рет көрген 30 жылғы. Әкем айтып отыратын. Қандай қиыншылықтар болды деп. Темір жолда істегендер аман болды. Аман қалды. Сыртта Қалқозда, қалқоз болмай тұрып, сыртта жүрген халық аштан өлді. Репрессия болды. Репрессия қазақтың қаймақтарының бәрін өлтірді. Бір күнде 18 министрді атып өлтірген. Бір түнде алып кетіп қазақ министрлерді. Бір түннің ішінде не деген сұмдық, не деген репрессия. Жаңағы Баймет Майлиндеріміз бар, Сәкен Сайфуллин деген бар. Осыны біздер жастарға жеткізуіміз керек. Жастар осыны түсіне білу керек. Соны есіне алып жүру керек. Бұл деген өте үлкен азалы күн. Азалы күнді біз еске алып ата-аналарымыз осындай қиыншылықтар көрген екен. Соның ұрпақтарымыз. Біз соларды еске алып жүрейік. Содан қалған ұрпақ біз. Қазақ елін жетістіру керек. Қазақ елін көтеруіміз керек. Қазақтың қаны ішінде әптен ызаланған халық, қорлықты көрген халық. Біз соны еске алып азат тұтуымыз керек. Сосын өзімізді өзіміз мекен ұстауымыз керек. Қазақ еліміз, республикамыз, азат мемлекетіміз соның дәрежесін біз көтеріп, еліміз бір болып, әр уақытта ондайлыққа, ешкімнің басымдылыққа біз жол бермеуіміз керек деп, тәрбие беруіміз керек жастарға. Жазықсыз жан тапсырған талай адамның тағдыры, қуғын сүргін мен ашаршылықтың азабын көрген халықтың өмірі қайғы қасіреттің ең үлкені. Тағылымды шарада философия ғылымдарының докторы, профессор Досай Кенжетай тарихқа кері шегініш жасап, қиын қыстау кезең және оның салдары туралы баяндап берді. Кешегі мемлекет жүйесі коммунистік идеология негізгі платформасы ғылыми атеизм болды. Ол деген қазақша айтқан кезде құдайсыз қоғам. Біздің қоғамда ұлт категориясы жою керек болды. Басқа ұлт қалыптастыру керек, совет ұлтын, совет адамын. Ал ол үшін ең басты құндылық құдайды құрту керек, дінді құрту керек, жою керек. Бұны теориялық деңгейде жүзеге асырды. Солай қаншама газеттер, қаншама нұсқаулықтар жасады, қаншама орталықтар жұмыс істеді. Біздің Алматыда да ғылыми атеизм орталығы болды, Ташкентте де ғылыми атеизм орталығы, Ошта ғылыми атеизм орталықтары болды. Екінші мәселе діннің ескерткіштері, мешіттер. 10 мыңға жуық мешітте 98 ақ мешіт қалған, қирап жүрген бәрі. Асқа бармай ақ өзіміздің Түркістанның өзінде 160-тан астам мешіт болған. Соның төртеуі ғана аман қалған. Медреселер, екінші ескерткіш. Діни білім беретін орталық. Ол біздің университеттеріміз ғой. Оларда медресе, текке, зәуие, ханакана, ясауи мәдениеті, бәрі қылды. Ашаршылық болған бұл тек қарнын ғана ашқалу емес. Қарны аш адам рухани да ашқалады. Ода ар болмайды, ода намыс болмайды, ода ұят болмайды, ода еш құндылық болмайды. Өзінің баласын қору жейді, асып жейді, құйқаны жейді, не табылады соны жейді. Аштық деген тура сол адамның азғындығына апаратын мәселе.
Содан қаншама сүйектер қалды біздің даламызда. Сапабек Әсіп деген ағамыз болды, 40 жыл архивте жұмыс істеген. Қазақ қасіреті деген кітап жазды. Сонда кітаптың негізгі маңызы мынау. Қазақтың даласын егелену, топырағын егелену. Үстіндегі адамды бүкіл құндылықтарымен, тілімен, дәстүрімен, өркениетті ғимараттарымен жойып тастады. Дала бос қалады, орнына бүкіл славяндар орналасты. Топырақта славянизация дайындалды. Орыстандыру керек мәселе. Сол кезде наразылыққа біздің қазақтың даласына 380 көтеріліс шықты. Соғысты ол сүйеге қарсы. Мына біздің созақ көтерілісі. Біздің мына Шаяндағы атақ ишан. Бізде сол дәуірде бір орталықтандырылған рухани жүйе Нақшбандия тарихаты. Ясауи тарихаты. Қосылып осы 380 елді мекенде көтеріліс ұйымдасты. Ал оны совет үкіметі жазды, бұлар стычка. Әшейін қақтығыз. Бұлар хаос. Әр елден жеті мекенде осылай бізге қарсы шықты делінді. Бірақ бәрінің жүйесі бар, жүйелілік бар. Себебі системаға қарсы наразылық білдіріп отыр. Міне осының барлығын бізге басқаша оқытты. Сауат ашу, әліппе дегенде біздің араб тілінен алған біліміміздің бәрін жоққа шығарды медреседегі. 99% сауатсыз. Әрине сауатсыз, кириллица білмейді. Сондай-ақ саяси қуғын-сүргін құрбандарын толық ақтау жөніндегі өңірлік комиссияның мүшесі, Түркістан облысы мемлекеттік архивінің басшысы Гүлнар Шардарбекова атқарылған жұмыстарға шолу жасап, жарқын болашағымыз үшін өткен тарихтың, соның ішінде тұлғаларымыздың орны ерекше екенін атап өтті. Сондай-ақ шара барысында саяси қуғын-сүргін құрбандарын толық ақтау жөніндегі мемлекеттік комиссияның 33 томдық материалдар жинағы мен Алаш зиялыларының соңғы сөзі кітабының таныстырылымы өтті. Бұл 33 томдық кітап тек қана Түркістан облысына ғана емес, бұл республика деңгейінде шыққан кітап. Әр өңір осы жарлықтан кейін өңірлерде комиссия құрылған болатын. Әр өңірде, ал әр өңірден комиссияның құрамында жұмысшы топтардың жұмысы. Осы 33 томдық кітап сол біздің Қазақстан бойынша жинақталған жинақтар. Осы жинақтың ішінде үш жинақ осы біздің Түркістан облысына байланысты. Хазірет Әлі ағамыздың Түркістанның шерлі тарихы, Досай Кенжетай ағамыздың діндер туралы, байқұлақтардың бойынша кәмпескен науқаны және архивтік құжаттар деген үш жинағымыз 33 томның ішіне кірген. Ал қалған томдар бұл өңірлерден жинақталған. Бұл жерде әр жинақ 1000 таралымнан таралып жатқан жинақтар. Сонда өңірлердің барлық кітапханалары мен барлық қол жетімді болады халыққа. Түркістан облысы бойынша қазіргі таңда біз ақтауға 5152 адамды жіберіп отырмыз. Оның ішінде 3090 адам байқұлақтар, ал 2062 адам құқықтық ақтауға жіберіп жатырмыз. Сонда облыс бойынша 5152 адамды ақтауға ұсындық. Ал бұл жұмыс биыл әлі жалғасып жатыр. Алаш зиялыларының соңғы сөзі бұл менің 15 жылдық еңбегімнің жемісі деп айтуға болады. Бұны енді өзге кітаптардан ерекшелік қандай дейтін болсақ, мен ойлаймын, бұл кітаптарда мен алаш зиялыларының ұсталып кеткеннен кейінгі тағдыры, яғни мысалы көбісі ұсталып кеткенге дейін қиылы тағдырын айтады. Олар түрмеден мысалы атылып кетті, балалары қандай күйде болды, ұрпақтары бар ма жоқ па, қандай өмір сүрді, бүгінге дейін қалай жетті, әйелдер артында қалған жарлары қалай күн көрді, Алжирге айдалды ма, айдалмаса қалай өмір сүрді, кімнен қандай ұрпақ қалды, ұрпақ қалмағандары жағдай қалай болды деген сияқты. Осындай сұраққа жауап іздедім мен көбіне. Тағылымды шарада саяси қуғын-сүргін құрбандарын толық ақтау жөніндегі өңірлік комиссия мен облыстық жұмысшы топ мүшелеріне ерекше алғыс айтылып, осы салаға еңбек сіңген мамандарға арнайы марапаттар тапсырылды. Жомарт Бегімбет, Бекасыл Ералы, Айғақ телеарнасының жаңалықтар қызметі.